Жиналған медицина қызметкерлері Prospect Medical Caspian жеке емханасында қызмет көрсеткен. Айтуларынша, теңіз, қашаған, қарабатан сынды ірі өндіріс орындарынан инфекция жұқтырған жұмысшыларға медициналық көмек көрсетіпті. Алайда қауіптің алдында жүрген оларға әлі күнге дейін үстемақы төленбепті. Біз деген кәдімгідей прямой положительный пациенттерге кіріп, контактировать етіп, системасын, уколын, сатурациясын, кислородқа қосып бәрін жұмыс жасадық, да? Дәл инфекционныйдың медиктері құсап жұмыс жасадық, дәл инфекционный жұмысын жасадық. Бірақ бұл кісілер біздің ақымызды жеп отыр. Біздің ақымыз үкіметтің алып отырған медиктерінің ақысынан сәпсем төмен. Наразы ақ қалаттылар біраз өкілетті органның табалдырығын тоздырыпты. Қалайда еш нәтиже жоқ деп ашынады. Ал денсаулық сақтау басқармасы медицина қызметкерлерінің сөзін жоққа шығарды. Айтуынша жеке емхана басшысы әлеуметтік медицина қорымен келісім шартқа отырмапты. Тіпті басқармаға науқастарды емдеп жатқаны жөнінде ұсыныс та бермеген. Бұл клиниканың тарапынан біз осы инфекциондық төсек орындар аштық. Осындай пациент емдеп жатырмыз деген ешқандай ұсыныс болған жоқ. Және ол клиниканың әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен ешқандай құжаттары договор болмаған, жасалмаған. Именно сол пациенттерге медициналық көмек көрсету туралы. Я, басқармадағылар үстемақы тек әлеуметтік медицина қорымен келісім шартқа отырғандарға төленетінін түсіндірді. Өзіне тиесілі ақшаны талап еткен жұмысшыларға емхана басшылығы арызданғаны үшін қысым көрсетіп келеді екен. Бұл мәселеге жауапты басшымен байланысу мүмкін болмады. Декабрьдің 25-сі күні бізді алты автоматически аударып жіберді клиникаға. Біздің орнымызға неден училищеден жаңа бітіріп келген балдарды алды. Әлі де бітірмеген, дипломы қолында жоқ адамдар біздің орнымызда қазір жұмыс жасап жатыр данный момент. Бұл мәселеге тілшілер араласқаннан кейін денсаулық сақтау басқармасы арнайы комиссия құрылатынын айтты. Алты ай бойы еңбек ақыларын даулаған әрбір медицина қызметкерлеріне мекеме басшысы айына 850 мың теңге көлемінде үстемақы өтеуі тиіс. Алайда осы уақытқа дейін бір тиында өтемепті. Енді ашынған жұрт көтерілген мәселеге қадағалаушы орган өкілдері араласса екен дейді. Аслан Жеңісұлы, Ғайни Сағындықов, Айбек Байзақов, ТДК 42 телеарнасы, Атырау облысынан.